Ішкі туризм Қазақстан экономикасының дамуына ықпал ететін ауқымды сала. Бұл сала кейбір елдерде мемлекет кірісінің негізгі көзі болып қалыптасқан. Бүкіл әлемдік туристік ұйымның болжамы бойынша Қазақстан тұрақты туризмді дамыту үшін болашағы бар елдер сапында саналады. Сондықтан болар, барлық туристік нарықта Қазақстанның табиғатына, ландшафтарына және ұлттық құндылықтарына, тарихи мәдени орындарына үлкен қызығушылық білдіреді. Бұл саланың қарқынды дамуы арқылы ел әлеуетінің артатыны анық. Осы орайда Қызылорда облысында өзінің тарихи орындары мен әлемде теңдесі жоқ туристік нысандарын ақпараттық насихаттау барысында 28-29 сәуір аралығында облыстық туризм басқармасының ұйымдастыруымен 5-ші Байқоңыр инвестициялық форум өтті. Бұл жиынға қазақстандық туристік агенттіктер, туроператорлар, ақпарат құралдарымен бірге шет елдік туризм саласының мамандары да қатысты. Yes, I got the invitation for the forum to see. Мен туристік форумға шақыру алған едім. Бұнда қатысып жатқандығыма өте қуаныштымын. Ал ертең Байқоңырдағы ракетаның ұшырылу сәтін көреміз деген үміттемін. I hope to see some really nice launch from the rocket. Ақмешіт 1820 жылы Қоқан хандығы кезінде Сырдария бойында алғаш қорған ретінде салынған. Оның ішіндегі ақ кірпіштен өрілген мешіттің түсіне сай бекініс Ақмешіт деп аталды. 1847 жылдан бастап патшалық Ресей Сыр жағалауы мен Аралды өз империясына қосу саясатын бастайды. 1853 жылғы 28 шілдеде Орынбор генерал-губернаторы Перовский Сыр қазақтарын қорғауды сылтауратып, орыс әскерлерімен қамалға басып кіріп, қоқандықтарды қаладан қуып шығады. Қала Перовск аталып, 1867 жылы ол Сырдария уезінің орталығына айналады. 1867 жылы Түркістан генерал-губернаторлығы құрылған кезде осы қамал болыс орталығы болып, қала мәртебесін алды. Бастауыш мектептер ашылды, кірпіш зауыты, жел диірмендері, шеберханалар мен дүкендер жұмыс істей бастады. Қалада мешіттермен қатар шіркеулерде жұмыс жасады. 70-ші жылдардан бастап қалада мұсылман мешіттері пайда болды. Солардың бірі Айтбай мешіті. 1917 жылдың 30-шы қазанында Перовскіде кеңес билік орнайды. 1922 жылы қала қайтадан Ақ мешіт деп аталды. Осы жылы бірінші ағаш өңдейтін ұстахана ашылды. Кірпіш зауыты қайта қалпына келтірілді. 1938 жылдың 15-ші қаңтарында Қызылорда облысы құрылып, Қызылорда қаласына облыс орталығының дәрежесі берілді. Облыс әкімі Қырымбек Көшербаев инфотурмен форумға қатысушыларға жемісті еңбек тілеп, форумнан және облыс аумағын аралаудан ерекше әсер алуды тіледі. Сыр елі, жыр елі, күмбірлеген күй мен қобыз сарыны, қазақтың кең пейіл ақ дастарханы кештің ажарын аша түсті. Байқоңыр ғарыш айлағы әлемдік космонавтиканың алтын бесігі іспеттес. Осы ғарыш айлағынан қаншама жер серіктері мен жануарлар мінген ұшу құралдары және алғаш болып адам ұшқаны жайлы жер шарының әрбір тұрғыны жақсы біледі.
Юрий Гагарин есімі қазақ жері, Қызылорда елі, Байқоңыр ғарыш айлағымен тығыз байланысты. Қазақстан-Ресей елі арасындағы келісім шартқа байланысты Байқоңыр ғарыш айлағы 2050 жылға дейін жалға берілген. Сонда да болса, туроператорлардың Роскосмоспен келісім арқасында шетелден келген туристерге ұшу айлағында болып, өз көздерімен көрудің зор мүмкіндігі бар. Бар жоғы бірнеше минутқа ғана созылатын шараны көзбен көргенге не жетсін. Осы бақытты сәт үшін алтын уақытты бөліп, мыңдаған шақырымды артта қалдырып, қазақ жеріне, қазақ еліне, Байқоңыр ғарыш айлағына келуге болады. Қуанышты сәт қайталанбас бір мезет. Туризмді дамыту Қызылорда өңірі үшін қаншалықты маңызды екенін өңір басшылары жақсы біледі. 5-ші Байқоңыр форумындағы бұл жолғы тақырып Қызылорда облысының жаңа инвестициялық стратегиясы болатын. Облыс басшылығы өңірге қаржы салатын кәсіпкерлерді Байқоңыр ғарыш айлағы Ресей мемлекетіне жалға берілгенімен Қазақстан заңдылығында қалатындығын ескере отырып, қаржы салудан қорықпауға шақырды. Шетелдік туристерге жағдай жасау үшін инфрақұрылым саласын жақсарту керектігі айтылды. Бұл үшін қомақты қаржы жұмсалмақ. Тек қаржы мәселесі ғана емес, сонымен қатар ғарыш айлағына туристермен бірге қазақстандық туристердің де емін-еркін кіріп шығуы үшін құжат жағы жылдам реттелетіндігі де сөз болды. Жоғары сапалы қызмет түрлері мен қонақ үйлер, автокөлік және тамақпен қамтамасыз ету, әрі туристік бағдарламалар нақтыланатындығы да айтылды. Өйткені болмашы ғана бағдарламалық қателік үлкен шығынға алып келетіні рас. Сол себепті де әрбір турист үшін жан-жақты жағдай жасалуы тиіс. Қазақ елінің тарихы тереңде жатыр. Әрбір ел өзінің ата-бабаларының салған сара жолы, жыр дастаны мен аңыз әпсанасын батырларын айтып мақтанады. Қызылорда өңірінде де сондай мақтануға тұрарлық абыз баба, күй атасы Қорқыт ата мекен еткен. Ерте заманда Сыр өңірін мекендеген Оғыз Қыпшақ тайпасының арасында дүниеге келіп, көреген көсемі, сөз бастар шешені атанған Қорқыт баба бүкіл түркі тілдес халықтарына ортақ тұлға. Қорқыт бабамыз атақты жырау, қыл қобыздың атасы, асқан күйші, ойшыл, келер күнді болжайтын бақсы болған. Қорқыт баба монументі жоғарыдан қарағанда қобылаға қарап жатқан қобыз іспеттес болып жасалыныпты. Екі ғимарат мұражайы мен қонақжай қобыздың екі құлақшасы. Ескерткішке көтерілер баспалдақтары шегі, ал ортада орналасқан көк қошқар мүсіні тиегі. Арка ысқышын бейнелейді екен. Тіп-тік төрт сызылтастан тұратын ескерткіштің биіктігі 8 метр. Жоғарғы жағынан төрт бағытты аузы кең металл түтіктер орнатылған. Сол түтіктер арқылы соғылған желдің әсерінен ойыққа келіп түйісетін металл 40 түтікше арқылы қобыз үніне ұқсас дыбыс шығарады екен. Орталықта орналасқан амфитеатр дыбыстық акустикасы өте жоғары. Төменнен дыбыстаған адамның дауысы ешқандай техникасыз жоғарға қарай анық естіледі. 1300 адам сиятын амфитеатрда түрлі концерттер мен конференциялар өткізіліп тұратын етіп істепті. Төрт қобыз дүниенің төрт бұрышына қарап тұрған
яғни бабамыздың өлімсіз өмір іздеп дүниенің төрт бұрышын шарлағанын меңзейтіндей. Бүгінгі күні біз Қызылорда облысына осындағы 5-ші Байқоңыр инвестициялық форумға, оның ішіндегі мына туризм саласындағы экотуризм мен ішкі туризм дамыту бойынша мәселелерін талқылауға форумға қатысып қайтып келе жатырмыз. Қызылорда облысының киелі жерлері, оның ішінде осы Қызылорда облысының ең бір Қазақстан атынан шығарып жүрген Байқоңыр комплексінде болды. Байқоңыр комплексінде Союз ТМ ғарыштық кемесінің ғарышқа көтерілуін қызықтадық. Осы елдің кереметін көрдік. Байқоңыр қаласындағы 5-ші форумға қатысып, онда әкімнің қатысуымен, бірнеше шетелден келген туристік фирмалардың қатысуымен осы ішкі туризм дамыту бойынша үлкен мәселелер қозғалды. Сыр елі қашанда қазақ елінің мақтанышы бола білген өңір. Елі үшін ерен еңбек еткен қаншама аптал азаматтар мекені. Еліміздің ертеңі үшін тер төккен, болашақ ұрпақ үшін өшпес із қалдырып, үлгі өнеге боларлық азаматтары қаншама. Елді имандылыққа шақырған ақындар, ақын жыраулар, қобыз атасы Қорқыт, ақын Әбділда Тәжібаев, халық әртісі Сабира Майқанова, көк байрағымызды көкте желбіреткен зілтемірші, олимпиаданың екі дүркін жеңімпазы, төрт мәрте әлем чемпионы Илья Ильин.